Мен негізі нәрсені айтқым келіп еді. Я барлығымыз айтып жатырмыз ғой, үйде ер азамат бастық деп. Ол дұрыс, бірақ бұл жердегі жағдай басқаша да. Мұнда Кенжебектің айтқысы келіп отырғанына барлығымыз қосыламыз. Себебі тағдыр апаты айтып келмейді, айтып жатыр. Болашақта сондай жағдай болып қалған жағдайда дайын болыңыздар қыздар деп жатыр. Тағдыр сюрпризін мысалы айтатын болса, біз деген мынандай тағдырды таңдап алмаймыз ғой. Мен сондықтан Кенжебектің айтқанынан қосыламын. Және айдос, сен неге бұл әңгімені мынандай қатты бір ауқымды қатты қозғап, мысалы проблема қып жердің деп саған сұрағым бар да. Біріншіден, екіншіден мен қанша теледидардан қаншама журналистерді көріп жүрмін, бірақ Кенжебектің айтқысы келіп отырған сөзін түсінбегеніне мен қатты налып отырмын. Нағыз журналист сенің не айтқың келіп тұрғанын сен екі сөйлесең де түсініп алу керек та. Бірақ сен мұнда келіп сөз таласың, әлі қоймайсың. Мұнда мұнда айтқым келіп отырғаны айдос, я дұрыс, әлігінге мен қолдайым, ер адам үйде президент дегенмен тағдырдың алдағы жаңа несіне дайын болу керек деп жатыр. Оны мұнда мәселе қылмай ақ қойшы, өтініш. Мысалы Зарина, мен не үшін айтып отырмын, бұл жерде қазақтың жаңағы калориясы деген әңгіме құндылығы бұзылғаннан кейін былай болып тұр. Мысалы әменгерлік деген, мысалы ләззат жеңешем болса менің, мысалы да ағаммен, ағамның келіншегі болса баласымен, мысалы енді қайтыс болып кетті деп жатыр да, ол кезде мен жауапты болу керекпін ләззаттың баласының да бүкіл жаңағыдай жағдайына. Ләззаттың жағдайына да менен артық ешкім жаны ашымайды. Айдос, өз бауырынан басқа ешкімнің жаны ашымайды, ол ащы шындық. Айдос, қарашы, ал міне әменгерлікті ұмытқаннан кейін кейбір жеңешелеріміз ғой, мен басқа біреумен бақытты боламын дейді. Ол нәрсені тастаңдар. Бауырдан артық бауырдың жағдайын ешкім қатты ойлай алмайды. Ол ақиқат, ол шындық. Айдос, мен сіз түсінемін, сіздердің әулеттеріңіздің әменгерлігі дедіңіз ба, құртылмаған. Сіз айттыңыз, ешқашан ешкім ажыраспаған дедіңіз ғой, иә? Ажыраспаған, оның ағайынды ажыраспаған. Бірақ басқа әулеттерде ол басқаша болып жатыр. Ешкім андай тағдырын таңдап жатқан жоқ. Мысалы ләззаттың өзіндік бір тағдыры, Айзаның, Олжастың, Бауыржан ешкім біліп жатқан жоқ қой. Бірақ олардың жаңағы бауырлары бағу керек деп қатып қалған ештеңе жоқ. Қазір заман басқа, қазақилық бойында бар екен. Өткенде тиісіп жатсың, оның үстіне отау иесі деп 28-ге дейін неғып жүрсің әлі үйленбей? Мен саған былай түсіндірейін, сол сағат, сол минут, сол секунд өтіп жатыр. Адам басқа деп сөйлесек дұрыс болады. Және де бұл жерде айтылып жатқан әңгіме, әйелің, болашақ әйелің қай жерде жұмыс істейді, және де әйелің бола тұра қай жерде жұмыс істейді, оған да байланысты. Егер сенің әйелің, мысалы егер менің әйелім клубта официант немесе стриптизерша болса, мен оны қаламаймын, шынымды айтайын. Ондай әйел керек емес. Қазір кім кімді үгіттеп жатыр? Сен жаңағы сол сюрпризге дайын бол да, сен клубта жұмыс істе деп кім кімді үгіттеп жатыр? Адамның санасына байланысты. Еркек адам жұмыс істе, қатын адам өзің үйіңдегі рөлін жаса, үйіңнің иесі бол, ыдыс аяғын жу, жағдайын жаса, бала шағаңның тәрбиесіне мән бер, болды. Одан басқа нәрсе жоқ. Еркек адам жұмыс істе, тақ болды, ақша табу. Жарайды, біздің негізгі мақсатымыз екі жасты таныстыру ғой. Негізгі Айдос дұрыс айтады, ескіде қазақтардың әйелдері жұмыс істемеген. Оның өзінің ой логикасы бар, неге жұмыс істемеген деген. Өйткені біздің ұлттық кәсіп мал шаруашылығы, екінші жауынгерлік. Бұл жерде әйелдер немен айналысады? Әрине бала бағады, шаңыраққа қарайды, шаңырақ иесі болып қалады. Бірақ заман өзгереді ғой, заманға сай түсінік те өзгереді. Айдос, дұрыс айтасың, қазақта әменгерлік дәстүрі бар. Бірақ қазақтар қалай тұрған бұрын? Бір ауылда тұрған, туыстар, киіз үйлері жақын орналасқан болған, және де ешқайсысы ұзаққа кетіп қалмаған. Әрине біреуінің жары қайтыс болса, бәрібір әйелі сол ауылда қалады, және бауырлары оған қамқор болады. Бірақ қазіргі 21-ші ғасырға келейікші. Бір шаңырақтан шықтыңдар, он ағайын, иә? Біреуі мұнай, біреуі дәрігер, біреуі ұстаз, біреуі теледидарда. Әртүрлі қалаларға кетеді. Отбасы да сол жақта, өздері де сол жақта. Қазіргі заман талабы сол. Неге қазір әйелдер жұмыс істеп жатыр? Өйткені, есіңде ме, бізде 2-ші маусымда Жанна ханым деген қазушы болған. Бақытты болды, жарын сүйді, бірақ кенеттен ауру айтып келмейді дейді ғой. Жап жақсы жұмыс істеп жүрген жары төсек тартып қалды. 10 жыл
сол күйеуін күтумен болды. Егер ол кісі жұмыс істемесе, үш баланы кім асырайтын еді? Күйеуін кім асырайтын еді? Әрине, сенің ниетің дұрыс, Айдос. Қарсы келмеймін. Бірақ бұл мәселені әр адам өз отбасында шешу керек деп ойлаймын негізі. Иә, ал енді ары қарай, жаңа ғана уәде еткендей, Бауыржан Момышұлының жақсы бір сөзі мысал ретінде келтірдім ғой. Мен де бір сөзім жазып алдым бүгін. Неге жазып алдым? Өйткені кешегі қызғалдақтың мәселесі түрткі болды. Кәдімгідей енді жүрегіме тиіп кетті. Жарайды, Бауыржан Момышұлының сөзін мен айтайын. Жігіттер тыңдасын. Қыздың намысын ер азамат қорғауы парыз. Өзінің анасын ана, өзінің қарындасын қарындас көріп, басқаның анасын ана қарындасын әшейін ұрғашы санайтын санасыз бөріктілер бар. Ананы ардақтаған, қызды қадірлеген еркек, тек қана сол еркек азамат атануға лайық. Әйтпесе шалбарды кім кимейді? Бұл менің сөзім емес. Бауыржан бабамыздың сөзі. Жаңа ғана айтқандай, балауса да үлкен сеніммен қарады жарына. Өмірін табыстады. Аманат етіп берді атанасы. Бірақ сол аманатқа қиянат жасады. Сонда жағдайлар болмау үшін, және болса да орнын толтыру үшін мұқтаждықтан қалаулым сен бағдарламасы сонымен айналысып жатыр. Сол үшін жиналдық. Қал.